Сәлеметсіз бе? Мен Жамбыл облысы Жуалы ауданы Терс ауылының номер 16 Сәкен Сейфуллин атындағы орта мектептің 5 А сынып оқушысы Молдабай Ақбота. Мен көктемдік демалысымды орыс тілі және ағылшын тіліне көңіл бөлуді жөн көрдім. Мен ол ағылшын тілінен мынандай ағылшын өзімнің кітабымды және мынандай ағылшынша сөздіктерімді сөздіктер жаттап, кітабымды қайталап жатырмын. Ал орыс тілінен өзімнің кітабымды қайталап, мынандай ертегі кітаптарды оқып жатырмын. Сонымен қатар атамның 175 жылдығына арнап өлең шығардым. Абай деген қазағымның данасы, Абай деген ақылдылар ағасы. Абай атам ең керемет ақын ғой, қазаққа ғана бұйырған данасы. Өлеңіңді оқығанда темпірендім, том-том сенің кітабыңды көріп едім. Абай жолы кітабыңда оқидым мен, аудардың ғой Пушкиннің өлеңдерін. Өлең үшін жаныңды салып едің, осы жылды сен деп арнап еді. Мен өз демалысымда үйренген күй Алдар көсенің әні.